Ұстаң, ұстаң. Ай, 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 не отыр? Ой! Мәй. Ау! Э, братан, братан! Так, так, так. Жабылың, ұстаң, ұстаң, ұстаң. Ринат, қаш. Ұста, ұста, ұста. Так, мынау кетті. Э. Ой, ой, братан! Не отыр? Е, жабайы Дейлин, қашан келдің? Болды. Болды, болды, болды. Е, жабайылар не істеп жүрсіңдер мына жақта? Ай! Ойбай, ойбай, ойбай. Е, жабайы Дейлин қайтан келді? Бері кел дедім мен саған. Қазір сойып жеп қоямын. Жабайы Дейлин қайтан келді, тұр, қаш! Күтіп алың. Қашып құтыла алмайсыңдар. Бері кел. Қаштық далаға, е, қаштық. Қаш, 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 қаш. Ей, Дейлинге не болған? Ол Дейлин емес, ол жабайы Дейлин. Ей, болды, қазір тегіңді алып. Ей, мына тағы жабайылар тұр. Кәне? Ешқайда қашып құтыла алмайсыңдар. Болды, болды. Дедім мен саған. Бері кел. Жаба өзіңді. Ұстап алайыншы. Ей, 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 кетіңдер. Тиіспеңдер. Ей, ё-моё, ё-моё, мен ловушкаға түсіп. Ай! Ешқайда қаша алмайсыңдар, Мә, тұрыңдар. тұр. Ё-моё, Ринат. Все, достар, мынаны астын қасып тастайын. Так, опа, опа. Тұрыңдар, е. Не, жабайы Дейлин, не істеп жүрсің біздің ауылда? Өзім білемін, жібем ба, жемеймін ба. Ей, нормальный киім киіп алмайсың ба, хотя бы, жабайы Дейлин? Е, жапшы аузыңды. Чё за сасып кеткен киім мынау? Сен маған айтып тұрсың ба? Е, болды, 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 болды. Е, тұр, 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 артық сөз сөйлеме. Мынау өтіп жер. Е, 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 Ұстаңдар мыналарды, е. Е, болды, болды. Не істеу керек? Ема! Мә, жабайы Дейлин, не істеу керек? Не істеу керек емес. Жабайы Дейлин. Бізбен жібесің деп. Қаяққа бару керек? Сендер керексіңдер. Болды. Мә. Ауыздарың жабың. Ұстаңдар мыналарды, давай алың, ұстаңнан. Ай, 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 жібере. Берге. Жібере. Бері. Так, короче, мыналарды алып келетін болың. Біздің бастық күтіп отыр. Так, ё-моё, короче, хей, бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге мен Дейлин достар, қалайсың? Мен айтпақшы Тұрар да жүр екен ғой. Тұрар мен Ринат қалса пранк істейтін боламыз. Жабайы адам қазір достар, онымен деген островқа алып кететін боламыз. Необитаемый островқа алып, сосын мына екеуін қинайтын боламын. В общем, аналар деген алып барады затқа. Так, достар, в общем, давайте лайктан бас каналға тіркеліп, мен қазір аналарды алып кететін боламын. Давайте лайктан басың, ал. Біз кеттік, достар, қазір мен аналарды алып кетейін. Е, Тұрар, давай, короче. Бері кел. Ей! Мен саған. Ай! Ай! Мен саған. Ай! Бері кел. Қаяққа қашып баратсың? Тұрар! Бері кел дедім. Тұрар! Шыға алмай жатырмын, шыға алмай жатырмын, Ринат. Шыға алмай жатырмын. Ай! Ойбай! Ой, ё-моё, қайтадан ұстап алды. Мен. Мен давай. Ей, қалай секіреміз мына жаққа? Ай! Ей, ё-моё. Так, ё-моё. Менің бол, бол, бол. Болды. Үй! Сен де. Ей! Ей! Тупой. Братан, мен үшін Кешіріңіз, кешіріңіз. Давай. Басың, басы екенге. Бол, не істеп тұрсың сен? Ай. Сен де. А, мен бас иіп жатырмын ғой. Болды, болды, міне бас иіп жатырмын. Міне, қолдар береді, жұмсайтын. Тұрар, Тұрар. Қашамыз ба? Давай, бір, екі. Егер тыңдамайтын болсаңдар, ей, егер тыңдамайтын болсаңдар, мыналар сияқты жатасыңдар. Тұрар! Досың қайда? Қазір келеді ол. Бүгіннен бастап сендер баракуға служить етесіңдер. Е, бас киім киіп ал, інім. Бүгіннен бастап Баракуда. Е, Ешат, саған не болған? Бәрін істейсіңдер. Е, Ешат. Ай, ұра өлмей бұл. Өлеміз. Қой, қой, қой. Фу, мынаның трусы Бүгін сендер мен Трусы барма десең ана. Егер де қашқыларың келсе, бұл необитаемый остров, ешқайда қаша алмайсыңдар. Бізді қалай алып келдің сен вообще? Мына сүйектер сияқты жата қаласыңдар. Е, болды, болды. Түсіндің ма? Тұрар, мына сүйектер. Қашпа, қашпа, Тұрар. Е, қаша болмайды мына жақтан. Окей, окей, окей. Болды, айтсам болды ғой, Ринат. Жемің түсің, сендерге жұмысым бар менің. Е, тамақ берші хотя бы, ё-моё. Соны айтамын, қарнымыз ашып кетті ғой. Мына үш ақ қым қалды менің. Мә, мыналар өздерінде тамақ жоқ шығар. Мә, өздерің нан істеп алың осыған. Істеп бер, бәле шығарсың. Соны айтамын. Не, бірінші рет жүрсің де ма? Бірінші рет жүрмес ау. Нан істеп алың анадан. Жүр бол. Ай, кет, кет, кет тұр. Жүр бері. Артынан жүрің. Давайте, давайте. Менде верстак жоқ. Мә. О! Жаса бұл. Рахмет, рахмет. Хотя бы. Көп сөйлеме. Көп сөйлегенді ұнатпаймын мен. Болды, болды, болды. Кешіріңіз, кешіріңіз. Так, достар, давайте. Өзіме ана блаженствоны алып алайыншы қазір дротикпен. Так, достар, мен дротик табап, все. Біз бас иеміз баракаду. Ей, ауыз. Өйтіп айтпаса, Ринат қазір өлтіріп жіберсе ше бізді. Тамақ беріңдерші. Қашатын болсаңдар. Міне, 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 міне. Ринат. Қашатын болсаңдар, мен де найза қойып білемін. Ойбай, ойбай, болды, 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 болды. Жүр давай. Артынан жүрің. Базар жоқ біздің жабайы дейлиніміз деген. Жабайы дейлин, сасық дейлин. Иә? Иә. Шабың соларды. Балта бар ма? Ұстаң ба? Топорик берсей бізге. О, ма, ма, ма. Сөйлеме. Мына ағашты полный. Ай, ай, болды, болды, болды. Шалып шығатын болың. Ебан, қалай істеп отыр жабайы дейлин. Болды ес. Ешек. Болды, болды. Ринат, Ринат. Жабайы дейлин деген фокусник болып кеткен ба? Қайдан алып шығады бәрін? Ой, оның трусы золотой ғой. Мен қазір келем. Қашып кететін болма. Трусыйында сиқыр бар ғой. Мыналарды қарап қойың, кетіп қалмасын, қашып ешқайда. Түсіндің ма? Барако, бастарың жылады. Біз бір нәрсе қылып қашуымыз керек. Қашайықшы, тұрар бір бәле болды. Соны айтамын. Все, достар, мыналардың қасына талпа зат шығарып кеттім. Талпа нәрсе шығарып. Ичида баракаду. Қашам деп ойламаң. Ичида баракаду. Болдыңдар ма, жүрің тез. Жүр, алдыма түс. Жүр дедім мен саған. Мә, жинаған ағаштарымызды берейік. Мама, ағаштарды алыңызшы. Міне, міне, міне. Әкел. Ай. Болды, болды. Молодец. Егер де істейтін заттың бәрін істеп болсаңдар, сендерді жібереміз. Болды. Кетіп тұр. Бәрі істейді. Мә, ана вулканды қара. Кәне? Жүріңдер, қорықпаң, вулканға мінбейміз. Төбедегі. Вулканның астындағы заттар негізі сап-сары болып жүрді, неғып жап-жасыл ғой, наоборот. Жүр, давай, көп сөйлемең шай. Болды, болды. Айттым ғой, көп сөйлеген жақты. Жабайы дейлин саған не болған, ешат қайда? Не қыласың, жүр давай. Сен ешкімге бағынбайтын едің ғой? Сен ешкімнің артына кіруді ұнатпайтын едің ғой, саған не болған? Өзіңде бастығың бар. Трусыйында қашан менять еткенсің? Иә, болды, болды, басыңа қадай ме? Оның трусыйында фокус бар. Абайлаң, вулкан атқылап кетіп өліп қалып жүрмең. Болды, болды, болды. Дейлин, жабайы дейлин. Керексің деп. Бізде, жоқ, бізде именно неғып бізге Айшуақты қалада жүр ғой ішіп. Соны неғып алып кетпейсіңдер? Өзіміз жүредік ауылда. Мана достарыңды сүйектердің арасында көрмедің де ма? А? Өтірік айтады. Қой, ей. Өтірік ба? Айшуақ нифига ондай зат. О, қазың бар. Все, давай, давай, Ринат, біз қазір қазып болсақ, бізді жібересің. Соңынан қазасыңдар, ананы қаз, ананы қаз, ананы, ананы. Жап аузыңды. Тез жаса. Естіп қойған жоқ. Кәдімгі охрана қойып қоям. Көп қоймаш, көп қоймаш, пинг болып қойды, жабай дейлін. Ойбай, достар, ойбай, достар, мынаны қойып жеппін ғой, ойбай, ойбай, кетейші. Так, достар. Бәрін қазу керек па, жабай дейлін мырза? Иә, иә. Жабай дейлин. Сен ешкім сұраған жоқ, қанша қазатынымызды. Естіп қойған жоқ па яғни? Болды тез. Айшуақ, шынымен Айшуақты өлтіріп тастадым екен, ей? Жо, невозможно. Қой, бірақ. Қазір қайтқаннан кейін көресіңдер. Сенбеймін мен саған. Достарың басын берем. Бізді қашан қайтарасың сонымен? Тілекті істеп болғаннан кейін қайтарасың ба? Егер де көп қимылдамай істеп болсаңдар, бізді мәдениетті түрде алып кетсең болады ғой, сразу ұрлап кетпей, ұрлап кетпей. Соны айтамын. Ей, көп Э, э, сөйлемеші. болды, болды, болды. Сен де жаса. Болды, болды. Жаса дедім мен саған. Жасап жатырмыз. Сен деп сабап қоймасын деп сөйлей береді деп. Е, Ринат, Мына эндерняктарды қазу керек па? Обсидиан бұл. А, иә. Не мынау, мынау не мына, біреуін де қалдырмаңыз. Жина мынаны. Эндерняк деген. Жина мынаны. Не мынау? Болды, болды, жабайы Дейлин мырза. Аның бәрін Жабайы тұрамыз да деп енді. Не ол жабайы деген? Сен ғой? Ай, ешнәрсе. Ай, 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 ай! Ай! Ё-моё. Е, братан, Тастайын қазір жабайы осы деген андай ғой, типа, шейх болады ғой, бай адам. Иә, иә, сондай ғой. Бол тез, е. Болды, болды, болды. Не А, жайғырмайсыңдар? Қашшы. Мына обсидиан ғой енді, болмай тұр қазып. Ой, айтамын, өзі Жоқ, қазбаған обсидиан өмірінде. деген. Тұра жалып кетеміз а. Керек. Жоқ, бізді аналар өлтіріп тастайды қазір. Мынау мына жақта өзі жалғыз жүр ғой. Қараңдар, қараң. Мынау қашып кетпесін. Мен қазір аналарға жол Армиясымен жүр салайын. ғой, Ринат. А, тамақ беріңдерші хотя бы. Ей, айтпақшы, қазір вулканға мінеміз үстіне. Не үшін? Сол жақтағы. Е, мынаны заттарды не тасу қылса керек сосын төменге. сындырайықшы, мынау көп уақыт алып кетеді, братан. Жарайды да. Бірінші вулкандағы заттарды тасып тастайық. Маған тамақ беріңізші. Мана Міне, берген міне, менде жоқпын. бар, менде бар, менде бар, Ринат, ма. Жүрің, артымнан жүрің. Давайте, давайте. А, только не вулкан. Жүрің тез тез. Ма, Еще креативта Жабайы жүр, деген- өзін шоқ болып. жабайы Ну, деген жабайы ма? деген. Үстінде Рудаларды керек ал. заттарды тасу керек. Абайлаң, лаваға түсіп кетпең. Болды, болды. Всё, всё, всё. Е, Ершат, мынау точно сен ба? Е, Ершат, ояншы. Жабайы Дейлин ешкімге бағынбаушы Аузын едің ғой. жап. Әркімнің бір жеріне кіріп жүрсің, не мынау? Ана табақтай Аузын баланы. жап. Соңай Бір жеріне кіріп жүрсің, болмайды ғой ондай. Әркім өз өзін Лақтырып басқару жіберме керек. осы жерден. А, болды, болды, болды. Не айтып отқанмын ғой, өз ойын білдіріп. Сөйлей берме. Е, Ринат, Давай, біз сіз мінің. Эверестке мініп жатқан сияқтымыз ғой. Соғыш. Вулканға мінетін жол дайындап қоймайсыңдар ма? Чё за Соны беспредел? Жабайылар